Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Нұргүл, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте дәмді, ерекше тағамның рецептімен бөліскім келеді. Түскі асқа немесе кешкі асқа жасасаңыздар болады. Ол үшін видеоны соңына дейін қарап, бірге жасап көрсеңіздер болады. Ең әуелі салмасын дайындайтын боламыз, ол үшін бізге тартылған ет және майда етіп туралған пияз қажет болады. Татымына қарай тұз, дәмдеуіштер қосып, жақсылап бір келкі болғанша араластырып аламыз. Толық құрамды описание бөліміне жазып қалдыратын боламын, сол жерден қарап, жасап көрсеңіздер болады. Салмамыз дайын, ал енді бізге осындай дайын кеспе қажет болады, барлық дүкендерде сатылады. Құс ұясы деп аталады. Енді дайын болған салмамызды дөңгелетіп, қолымыздың көмегімен дөңгелек формаға келтіреміз де, кеспеміздің ортасына орналастырамыз. Жасалу жолы өте оңай. Міне барлық салмамызды дайындап алдық, ал енді қызып тұрған табаға майымызды құйып, майда етіп туралған пиязымызды сарғыш түске енгенше қуырып аламыз. Үстінен үкіштен өткізілген сәбізімізді салып, оны да 2 минуттай қуырамыз. Бұл бізде тұздығы. Сонан соң картопты саламыз. Картопты да шамамен 2-3 минуттай қуырып аламыз. Татымына қарай тұз, дәмдеуіштер салып араластырамыз. Достар, егер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қойды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта түрлі пайдалы, оңай дайындалатын рецептермен бөлісетін боламын. Ал енді біраз қасық томат пастасына суды араластырып, тұздығымызға құямыз. Бір қайнаған соң дайындап қойған кеспелерімізді тура видеодағыдай табамызға тұздықтың үстіне жайғастырып шығамыз. Сонан соң дайындап қойған салмасын кеспеміздің үстіне барлығына бір-біреуден жайғастырып шығамыз. Көрінісі өте әдемі, ерекше тағам түрі. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Егер суы аз болып қалса, үстіне тағы да су құйып, кеспелері батып тұратындай суды толтырып құямыз. Сонан соң ең төменгі отта шамамен 30-40 минуттай бұқтырып пісіреміз. Міне біздің тағамымыз дайын болды. Өте дәмді, ерекше оңай дайындалатын тағам түрі. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер, сіздерге ұнайтынына сөзсіз. Ыдысқа салып, дастарханға ұсынсаңыздар болады, бір-біріне жабыспаған, толықтай пісіп шыққан. Достар, егер видео пайдалы болған болса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Ас болсын!